Алматыдағы сайлау учаскелерінде де қар балас. Мұнда ертемен тұрып, өз таңдауын жасағандар қатарында шахар башысы Бақытжан Сағынтаев та бар. Мегаполисте 581 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Қаладағы саяси науқан барысы туралы Нұргүл Нұрланқызы толығырақ. 1 132 298. Осынша алматылық бүгін дауыс беруге құқылы. Ең белсенділері әнұран шырқалып, сайлау учаскелері ашылған бойда таңдауын жасады. Әдетте комиссия мүшелері таңмен таласа тұрып, бірінші дауыс бергендерге сыйлық үлестіретін, бірақ бұл жолы ондай жоқ. Соған қарамастан көпшіліктің көңілі көтеріңкі. Жүрегім лүпілдеп, әйтеуір өзімнің жүрегімде тұрған сол өзімнің партияма бердім. Алтыда тұрдым. Даже ерте тұрып аптым да, ойландым кішкене, жетті деп еді ғой, кеше ерте барып алам ба деп, сонымен келдім. Елден ерте тұрып, сайлауға келгендер қатарында Алматы қаласының әкімі де бар. Бақытжан Сағынтаев таңғы 9-да өз таңдауын жасады. Ол сайлаудың әділ өтетініне сенімді, әрі бұл жолғы саяси науқанның бұрынғылардан өзгерек екенін атап өтті. Биыл енді пандемия кезінде өткізіп отырмыз. Бұл енді бәріміз үшін жаңа бір сын этап, қандай қиыншылық болса да, бірақ мынау әрбір азаматтың өзінің бойындағы берілген мынау өзінің құқығын орындауға біз мүмкіндік беруіміз керек. Сол себептен де өздеріңіз көріп отырғандай, қазір біздің қала бойынша барлық учаскелерде осындай жағдай жасалған. Мегаполистегі дауыс беру орындарында санитарлық талаптарға ерекше мән берілген. Мұнда келушілердің дене қызуы өлшеніп жатыр. Температурасы жоғары адам бөлек бөлмеде дауыс береді, ал бетпердесіз келгендер ішке кіре алмайды. Айта кетейік, сайлаушыларға екі бюллетеньне беріліп жатыр, яғни олар мәжіліс және мәслихат депутаттарын қатар таңдайды. Жұрт бес партияның бағдарламасымен жіті танысып келіпті. Мен бала кезден сайлауда жүрмін, бір сайлауды өткізгем жоқ. Биылғы сайлау, одан да мен қазір пенсионермін, сондықтан бала шағам бар, немерем бар, солардың бақыты болсын деп келдім. Сайлау учаскелері кешкі 8-ге дейін жұмыс істейтінін тағы еске саламыз, яғни дауыс беруге әлі де уақыт бар. Нұргүл Нұрланқызы, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматыдан.